Саламатсыздар ма оқушылар, бүгін бізде 4-ші сыныптың математика сабағы 36-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы есеп шығару кезіндегі шамалар арасындағы тәуелділік. Бірінші тапсырма қарайық. Сандардың квадраты мен кубының мәнін қалай табуға болатынын есіңе түсір. Санның кубы дегеніміз сол санды өз-өзіне 3 рет көбейту. Ал квадраты дегеніміз санды өз-өзіне 2 рет көбейту. Былай болса кеттік. Бірінші 8-дің кубынан азайтамыз 56-ны дейді. 8-дің кубы бізде 512-ге тең. Одан 56-ны азайтсақ 456 шығады. 7-нің кубынан азайтамыз 34-ті. 7-нің кубы 343-ге тең. Одан 34-ті азайтсақ 309. 4-тің кубына қосамыз 300-ді. 4-тің кубы 64-ге тең. Оған 300-ді қоссақ 364. 9-ның квадратынан азайтамыз 67-ні. 9-ның квадраты 81. Одан 67-ні азайтсақ 14 қалады. 4-тің квадратынан қосамыз 351-ді. 4-тің квадраты 16-ға тең. Оған 351-ді қоссақ 367. 2-нің квадратына қосамыз 400-ді. 2-нің квадраты 400-ге тең. 2-нің квадраты 4-ге тең. Оған 400-ді қоссақ 404 шығады. Келесі, 80-нің кубынан азайтамыз 56-ны. 80-нің кубы 512 мың. Одан 56-ны азайтсақ 511.944. 70-тің кубынан азайтамыз 34-ті. 70-тің кубы 343 мың. Одан 34 азайтамыз 342.966. 40-тың кубына қосамыз 300-ді. 40-тың кубы 64 мыңға тең. Оған 300-ді қоссақ 64.300. 90-ның квадратынан азайтамыз 67-ні. 90-ның квадраты 8100-ге тең. Одан 67-ні азайтамыз 8033. 40-тың квадратына қосамыз 351-ді. 40-тың квадраты 1600-ге тең. Оған 351-ді қоссақ 1951. 20-нің квадратына қосамыз 400-ді. 20-нің квадраты 400-ге тең. Оған 400-ді қоссақ 800 шығады. Ары қарай екінші тапсырманы қарайық. Қандай қырлары тең екенін жаз дейді. Бұлардың көлемін есепте. Көлемді есептеу үшін ұзындығын, енін және биіктігін көбейтеміз. Бұл жерде біріншісін қарайық. Мына жерде бірінші фигураны қараймыз. Бұл жерде А, Р, Ф, Т. А, Р, Ф, Т. Ол бізде Б, С, Н, Оға тең. Қарама-қарсы жақтары бір-біріне тең болады. А, Р, С, Б. Жоғары А, Р, С, Б. Төмендегі Т, Ф, Н, Оға тең. Бұл сияқты F, R, S, N, T, A, B, Оға тең. Енді бұның көлемін табатын болсақ, бұны В1 деп алайық. 50 сантиметрге 10 сантиметрді, оған 2 сантиметрді көбейтеміз. Сонда 1000 сантиметр куб шығады. Енді екінші фигураны қарайық. Екінші фигура бұл жерде B, E, F, S, жоғарғы жағы 1, E, F, S тең болады A, N, M, D-ға. Яғни A, B, E, N, A, B, E, N қарама-қарсы тұрған D, S, F, M-ге тең. D, S, M. Және A, B, S, D, N, E, P, M-ға тең. Көлем есептейтін болсақ, бізде А қабырғасы 20, Б қабырғасы 100 және С биіктігі 100-ге тең. 20 сантиметрге 100 сантиметрді, оған 100 сантиметрді көбейтеміз. 200.000 сантиметр куб шығады. Келесі үшінші. Б3 деп алайық. Бұл жерде R, K, M, N тең болады B, S, T, F-ге. К, С, Т, М, N, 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 К, С, Т, М,
R, B, F, N-ге тең болады. R, K, S, V, N, M, T, F-ге тең болады. Көлемін есептейтін болсақ, 40 сантиметрді 100 сантиметрге, оған 20 сантиметрді көбейтеміз. Онда 80 000 сантиметр шығады. Ары қарай үшінші тапсырманы қарайық. Көлемін әртүрлі тәсілмен есептеледі. Көлемді есептегенде бізде бір ереже бар, ұзындығын, енін және биіктігін көбейтеміз. Ал әртүрлі тәсіл ол яғни орындарын ауыстыру. Яғни орын ауыстырымдық қасиетін пайдаланып есептейді. Мысалы, А-ға Б-сыны көбейтпей, сыны сосын Б-ны көбейтеміз. Немесе С-ға А-ны сосын Б-ны көбейтеміз. Немесе С-ға Б-ны сосын А-ны көбейтеміз. Немесе бірінші Б-дан бастауға. Б-ны көбейтеміз А-ға, көбейтеміз С-ға. Б-ны көбейтеміз С-ға, көбейтеміз А-ға. 6 тәсілі бар екен, орын ауыстырып бүйтуге болады. Бірақ барлығы осы ережеден шығады. Ұзындығы, ені, биіктігі. Олай болса кеттік. Бұл жерде ұзындығы 4 сантиметр, ұзындығы 4 сантиметр, ені 3 сантиметр, биіктігі 5 сантиметр екен. А ұзындығын ене, оны биіктігіне көбейтсек, яғни 4 сантиметрді 3 сантиметрге, оған 5 сантиметрді көбейтсек, 60 сантиметр куб шығады. Бірінші 4-ті, сосын 5-ті, сосын 3-ті көбейтсек те 60 сантиметр куб шығады. Одан кейін бірінші 3 сантиметрді, сосын 5 сантиметрді, сосын 4 сантиметр көбейтсек 60 сантиметр куб. Одан кейін 3 сантиметрді, 4 сантиметрді, сосын бар 5-ті көбейтсек 60 сантиметр куб. 5 сантиметрді, 4 сантиметрді, 3 сантиметр көбейтсек 60 сантиметр куб. 5 сантиметрді, 3 сантиметр, 4 сантиметр көбейтсек 60 сантиметр куб. Яғни бұл жерде ешқандай мәні өзгермейді. Орын ауыстырғанмен, көбейткіштердің орын ауыстырғанмен, көбейтінің мәні өзгермейді. Барлығында да 60 сантиметр куб шығады. Келесі 4-ші тапсырманы қарайық. Асын қараймыз. Бөлменің ұзындығы 7 метр, ені 5 метр. Биіктігі 3 метр. Бөлменің көлемін және еденінің ауданын тап дейді. Бөлменің көлемін табу үшін 7-ні, 5-ті, 3-ті көбейтеміз. А, Б, С-ны көбейтеміз. Сонда 105 метр куб шығады. Енді ауданын табу үшін тек қана бізге ұзындығы мен ені қажет болады. Биіктігі керек емес, ол кезде 7 мен 5-ті көбейтеміз тек қана. 7-ге 5-ті көбейтсек 35 метр куб. Сонда көлемі 105 метр куб, еденінің ауданы 35 метр квадратқа тең екен. Әсін қарайық. Бөлме еденінің ауданы 12 метр квадрат. Биіктігі 2 метр. Егер оның ұзындығы 3 метр болса, бөлменің көлемі қанша болады? Ауданы белгілі 12 метр квадрат. Биіктігі, яғни С 2 метр, ұзындығы 3 метр дейді. Бұл жерде бізде ені белгісіз, Б қабырғасы ені белгісіз, яғни көлемін табу керек. Мына жерде мынадай ереже бар. Ауданды табу үшін біздер ұзындығын еніне көбейтеміз, А-ны көбейтеміз Б-ға. Енді бізде А белгілі, Б белгісіз болып тұр. Б-ны табу үшін С-ны А-ға бөлеміз. С-ны А-ға бөлеміз. Яғни ауданын біз оны ауданын ұзындығына бөлеміз. 12 метр квадратты 3 метрге бөлем, сонда 4 метр шығады. Б қабырғасы 4 метр. А қабырғасы 3 метр, Б қабырғасы 4 метр, яғни биіктігі 2 метр. Көлемі шықты, бізде 3 қабырғасы. Енді көлемін табамыз. А, Б, С-ны көбейтеміз. 3-ге 4-ті, оған 2-ні көбейтеміз, сонда 24 метр куб шығады. Енді Б-сын қарайық. Тік төртбұрыш пішінді бөлменің көлемі 45 метр куб дейді. Еденнің ауданы 15 метр квадрат. Биіктігі қаншаға тең? Енді қараңыз, бөлменің көлемі дейді, Б-ны табу үшін біз А-ны, Б-ны және С-ны көбейтеміз. Көлемі белгілі бізде 45 метр куб. Ал еденнің ауданы 15 метр квадрат. Едені деген А мен Б-ның көбейтіндісі. Мынау сонда едені. Бізде мынау белгілі, мынау белгілі. Сонда мына С-ны табу үшін біздер көлемді ауданына бөлеміз.
көлемді ауданына бөлеміз. 45 метр кубты 15 метр квадратқа бөлеміз. Сонда 3 метрға тең. Жауабы еденнің биіктігі, бөлменің биіктігі 3 метрға тең екен. Ары қарай 5-ші тапсырмаға қарай кесте беріліп тұр. Кесте бойынша есеп құрастыр дейді. Бірінші, АБ қабырғасы ұзындығы 16 сантиметр, ұзындығы 16 сантиметр, ені 3 сантиметр және биіктігі 2 сантиметр болатын фигураның көлемін есептеп тап дейді. А, Б, С-ны көбейтеміз. 16 сантиметрді 3 сантиметрге, оған 2 сантиметрді көбейтеміз. Сонда 96 сантиметр куб. Екінші, ұзындығы 9 дециметр, ені 7 дециметр және көлемі 630 дециметр куб болатын фигураның биіктігін тап. Биіктігін табу үшін біздер 630 дециметр квадратты бірінші 9-ға, сосын 7-ге бөлеміз. 630 дециметрді 9-ға бөлеміз, сосын 7-ге бөлеміз. Сонда 10 дециметр шығады. Биіктігі 10 дециметрге тең екен екіншісінде. Үшіншісін қарайық. Үшіншісінде ұзындығы 5 метр, биіктігі 4 метр және көлемі 80 метр куб болатын фигураның енін есепте, енін тап. Бұнда да солай. Б қабырғасын табу үшін бірінші 5 метрді, яғни ұзындығын биіктігіне бөлеміз. Көлемді ұзындығына, оның содан кейін биіктігін. 80 метр кубты 5 метрге, одан кейін 4 метрге бөлеміз, 4 метр шығады. Жауабы сонда биіктігі 4 метрға тең екен. Биіктігі емес, ені 4 метрға тең екен. Келесі, 4-шісін қарайық. Бұл жерде ені белгілі 8 мм, биіктігі 3 мм және көлемі 96 мм куб болатын фигураның ұзындығын табуымыз керек. Ұзындығын табу үшін 96 метр кубты 8 мм-ға бөлеміз, одан кейін барып оны 3 мм. Сонда 96-ны 8-ге, оны 3-ге бөлеміз, 4 мм-ға. Сонда ұзындығы 4 мм-ға тең екен. Келесі 6-шы тапсырманы қарайық, өрнекті жазбаша есепте дейді. Жазбаша есептейміз. Бірінші қосуы 478.149-ға қосамыз 7.445-ті. 485.594 шығады. 485.594. Келесі 85.025-тен азайтамыз 49.145-ті. 35.880. Келесі 700.253-тен азайтамыз 457.652-ні. Сонда 242.601. Одан кейін 22.300-ге қосамыз 65.478-ді. Сонда 87.778 шығады. шығады. Келесі көбейту бағанын қарайық. 123.253-ті көбейтеміз 3-ге. Сонда 369.759. Келесі 39.487-ні көбейтеміз 6-ға. 236.922. Келесі 23.478-ді көбейтеміз 4-ге. 93.912. 98.325-ді көбейтеміз 7-ге. 688.275.
келесі 253.985-ті 5-ке 50.700 250 320 2'ге бөліп 120.162 одан кейін 82.550 3'ке бөлеміз 27.517 523.125'ті бөлеміз 9'ға 58.125 келесі 7-ші тапсырманы қарайық. Тік төртбұрышты параллелепипед пішінді бассейн бар. Оның ұзындығы 50 метр, ені 10 метр, ал тереңдігі 2 метр болса, көлемі қанша? Осы бассейннің табанының ауданын есепте, бүйір қабырғаларының ауданының қосындысын тап. Так, берілген жазамыз. Ұзындығы 50 метр, биіктігі ені 10 метр, және биіктігі 2 метр. Тереңдігі оның биіктігі. Көлемін табуымыз керек. Одан кейін табанның ауданын табуымыз керек, және бүйір қабырғаларының ауданының қосындысын табуымыз керек. Бірінші көлемін тауып аламыз, ол үшін ұзындығын ен биіктігін көбейтеміз. Яғни 50 метрді 10 метрге, оған 2 метрді көбейтеміз. Сонда 1000 метр куб. Бассейннің көлемі 1000 метр куб екен. Енді табанның ауданын табу үшін ұзындығын еніне көбейтеміз. Бізде ұзындығы 50, ені 10. 50-ді 10-ға көбейтсек 500 метр шығады. Енді бүйір жақтарын ауданын тауып алайық. Бірінші бүйір жақтың ауданы ол 50 мен 2. Биіктігі және оның ұзындығы болады. Одан кейін ені мен биіктігінің көбейтіндісі болады. Ұзындығы мен биіктігінің көбейтіндісін табайық. 50-ді 2-ге көбейтсек 100 метр. Екінші бүйір жағының ауданын табу үшін 10-ды 2-ге көбейтеміз 20. Енді бүйір жақтардың ауданының қосындысын. Қарама-қарсы қабырғалар, бізде яғни бұл жерде 20 метр квадраттан 2 жағы. 100 метр квадраттан тоже 2 жағы. Қарама-қарсы қабырға. Сондықтан 2-ні 100 метр квадратқа көбейтеміз, оған қосамыз, 2-ні 20 метр. Сонда 140 метр. Жауабы көлемі 1000 метр куб, ал бүйір қабырғаларының ауданының қосындысы 240 тең. Енді 8-ші тапсырманы қарайық. Қораптардың көлемін есепте дейді. Мына жерде қорап бірінші сары түсті табайық. Бұл жерде 2, 3, 1. Яғни үшеуін көбейтеміз. 2-ке 3-ті, оған 1-ді көбейтсек 6 сантиметр. Бірінші қораптың көлемі сонда 6 сантиметр кубқа тең. Жасыл түсті қораптың көлемін табу үшін 2 сантиметрге 5 сантиметрді, оған 3 сантиметрді көбейтеміз. Сонда 30 сантиметр куб шығады. Келесі күлгін түсті қораптың көлемін табу үшін 8 сантиметрге 4 сантиметрді, оған 1 сантиметрді көбейтеміз. 32 сантиметр. Одан кейін 1 сантиметр, қабырғалары 1 сантиметр болатын көк түсті қораптар, текшер тәрізді. Яғни оны табу үшін 1 сантиметрді 1-ге, оны 1-ге көбейтеміз. Барлық қабырғалар тең. Сондықтан 1 сантиметр куб. Енді әсін қарайық. Алдыңғы 8-ші А тапсырмада берілген фигуралардан төмендегі фигуралар құрастырылды. Яғни, мына жердегі фигуралардан мынадай фигура құрастырылып тұр екен. Енді бізге айтады, осы құрастырылып тұрған фигуралардың көлемін есепте дейді. Алдыңғыда бізде міне қараңыз, жасыл түсті қорап бізде 30 сантиметр куб болды. Міне екінші тұрған жасыл түсті қорап бізде 30 сантиметр куб. Сондықтан міне 30 сантиметр кубқа қосамыз. Сары түсті қорап бізде бірінші тұрған, міне ол бізде 6 сантиметр. Жасыл түсті қораптың үстінде сары түсті қорап тұр, сондықтан 30 сантиметр кубқа 6 сантиметр кубты қосамыз. Бірінші тұрған фигураның көлемі 36 сантиметр кубқа тең.
Келесі екінші фигураны қарайық. Бұл жерде күлгін түсті фигураның көлемі бана бізде 32 сантиметр куб болды. Және 1 сантиметрлік мына жерде 2 қорап бар. 32-ге 1-ді, оған 1-ді қосамыз. Екінші тұрған фигураның көлемі 34 сантиметр кубқа тең. Енді үшіншісін қарайық. Бұл жерде сары қораптың екеуі бар. Міне біріншісі, міне екіншісі. Яғни оның біреуі 6 сантиметр куб. 6 сантиметр кубқа 6 сантиметр кубты, оған 1 сантиметр куб қосамыз. Сонда 13 сантиметр кубқа тең екен. Үшінші фигураның көлемі. Ары қарай 9-шы тапсырманы қарайық. Сөреге 19 қорап қойылған дейді. Сөрені түгелдей толтыру үшін қанша қорап қажет? Егер қораптың ұзындығы 15 сантиметр, ені 14 сантиметр, биіктігі 3 сантиметр болса, онда сөренің көлемі қанша? Мына жерде тұрған бір қораптың несін айтып тұр. Ұзындығын және биіктігін айтып. Ұзындығы 15 сантиметр, ені 14, биіктігі 13 болса. Әуелі көлемін тауып аламыз. 15-ке 14-ті, оған 13-ті көбейтеміз. Сонда 2730 сантиметр. Мына бір қорап, мына бір қораптың көлемі 2730 сантиметр кубқа тең екен. Ал енді осы сөренің көлемін есептеу үшін бізге мына қораптардың санын білу қажет. Мына жерде барлығы 19 қорап тұр. Және мына жерде бос орын бар, қараңыздар. Мына жерде әлі екеуі бар. 1, 2, 3, 4 және мына жерге 5 қорап керек екен. 5 қорап. 19-ға 5-ті қосамыз, сонда бұл сөреге барлығы 24 қорап сияды. Мына сөреге барлығы 24 қорап сияды. Біз сонда бір қораптың көлемін таптық, жаңа 2730-ды. Оны сонда 24-ке қораптың саны. Сек сөренің көлемі. 2730-ды 24-ке көбейтеміз. 24-кен қораптың саны. Сонда 65520 сантиметр. Жауабы сөренің көлемі 65520 кубқа тең. Ары қарай 10-шы тапсырманы қарайық. Тікбұрышты параллелепипед пішінді ағаш білеуінен қабырғалары 5 сантиметр болатын текше пішінді ойып алынды. Міне, мына жерде қабырғалары 5 сантиметр. 5 сантиметр. Текше, яғни текшенің барлық қабырғасы тең қоя. Мына жерде фигура болған. Бұл ойылып алынды. Енді мына жерде бізден сұрайды, ойығы бар ағаш бар ғой, сыртында тұрған ағаш, соның көлемі қанша? Бізде сыртындағы фигураның несі беріліп тұр? Мәліметтер беріліп тұр, мына сыртындағы фигура. Егер де бұл бойынша көлемді табатын болсақ, жалпы осы фигураның көлемін тауып аламыз. Бұлай болса кеттік, бірінші соңында. Бұл іші. Міне 8 сантиметр, 9 сантиметр, оған 6 сантиметр көбейтеміз. Онда 432 сантиметр куб бар. 432 сантиметр куб. 432 сантиметр куб, мына ойық, қазір алып тастадық ойықты, ойық болған кездегі жалпы фигураның көлемі сонда 432 сантиметр куб екен. Енді біздер мына жердегі ойықтың көлемін табу. Алып тастады ғой. Ол үшін оның бір қабырғасы 5 сантиметр. 5 сантиметрді 5 сантиметрді 5 сантиметрді көбейтеміз. 120 сантиметр куб. Сонда мына ішіндегі алынып қалған фигураның көлемі 125 сантиметр куб екен. Енді мына жердегі қалғанын табу үшін 432 сантиметрдан 125 сантиметр кубты азайтамыз. Сонда бізде 307 сантиметр. Жауабы ойығы бар ағаш білеуінің 307 сантиметр куб. Ары қарай 11-ші тапсырманы қарайық. Қораптың ұзындығы 12 сантиметр, ені 7 сантиметр, биіктігі 4 сантиметр болса, оның көлемі қанша? Оңай табамыз, 12-ні 7-ге, оған 4-ті көбейтеміз. Яғни ұзындығын, енін биіктігін көбейтеміз. 336. Қораптың 336. Енді әсін қарайық.
осы қораптың бүйір жақтарының ауданы мен табанының ауданының қосындысын тап дейді. Ауданын табуымыз керек. Табанның ауданын табу үшін ұзындығын ені 12-ні 7 сантиметрге көбейтеміз, 84 сантиметр. Одан кейін бүйір жағы, екі бүйір жағы бар, екеуін табу үшін біріншісін табамыз. Ол біреу 12, екіншісі 4 болады. 12-ні 4-ге көбейтеміз, 48 сантиметр болады. Одан кейін біреуі 7, біреуі 7 сантиметрді 4 сантиметр көбейтеміз, 28 сантиметр. Яғни екі бүйір жағына қарама-қарсы бүйір жақтар бар. Бұлар да бір-біріне тең. Сондықтан табанына қосамыз, 84 сантиметр квадратқа қосамыз, 2 көбейту 2 28, 48 сантиметр квадраттан 2 28 сантиметр квадраттан. Сонда барлығы 236 сантиметр квадратқа. Енді бысын қарай. Әртүрлі дерек көздерден аквариум өлшемі. Мысалы, аквариумның ұзындығы ені 5 сантиметр, биіктігі 4 сантиметр деп алды. Соның көлемін есептеп көрейік. 10 сантиметр. 5 сантиметрге оған 4 сантиметр дейміз, соны 200 сантиметр. Сонымен балалар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Сабақ